Талдығырған тоқтаусыз өсіп келеді қуатқа сұраныста күрт артты бірақ энергетикаға жауаптылар дамуға лес алмай қалудан қауіптенеді құрылымдық жүйелер желілер 70 80 пайызға тозған үш күн бұрын жетісу облысына премьер министр Альхан смайылов кел қайтқаны мәлім облыс орталығының жылуға қажеттілігі артуын көрді бас қазандықты модер... модернизациядан өткізуге көмектесеміз деп уәде берді Жетсулған энергетиктер де үкіметтен мына автоматтың мына жер қызып кетті, ереке осының контактсын тартып мына жерге наконец салуымыз керек опа мына опорный изоляторды ә, ауыстырып сауыз керек екен иә тытынапты тозған жүйе тоңған электриктер ескіні жамағанның есі кетеді жыл басынан 67 жеті апат былтыр осы кезеңге 12 болатын көбейіп барады 2021де 257 апаттық өшіру болды 2022-де 330-ға жетіпті биыл тіпті жиілеп кеткен жұмыс енді қиын енді авария бола, түн ортасында звондап қалады оны пока аварияны устранять етпей потребительдерге свет бермей біз оны қайтпаймыз кей кездеде болады аяздарда да жұмыс істеп жүреміз таңғы беске дейін төртке дейін алатын жалақым жүз мың отандық энергетикаға ортақ проблема желілер қондырғыларда қондырғылар да сексен пайызға ескірген мамандарда маза жоқ екібастұз павлодар қарағанды қалаларындағы апаттар да сала тозуының салдары қайтсек болдырмаймыз деп болдырып жүргендері жалақылары да тиымды бойынша ең төмені тозығы жеткен мына нысан талдықорған қаласының оңтүстік шығыс шағын менен қала орталығына дейінгі аумақты электр қуатымен қамтамасыз етеді мұндағы қондырғылар 1976 жылы орнатылыпты мамандардың дергезінде күтіп қадағалауының арқасында ғана 47 жыл өздікші жұмыс жасап тұр осындағы электромантер александрдың айтуынша бұларды жөндеуге тіпті қажетті құрал жабдықтар жоқ көрінеді солай ма yeah. это очень устаревшее оборудование и как бы оно уже и изжило себе. запчастей нет запчастей нет на него вообще талдықорған өңірін электр қуатымен үздіксіз қамту татектің міндеті акционерлік қоғам соңғы 11 жылда жаңғыртуға 7 миллиард теңгедей жұмсапты дені тарифтер есебінен жеткіліксіз бүгінге модернизациядан өткені 9 пайыз ғана талдықорған қаласы бойынша рас подстансия осында он бар соның қазіргі таңға бесеуі жасалды қала бойынша 275 жүз қосалқы трансформатор бар онда нөл оның қазіргі таңда 145 трансформаторы ә, ә, қайта жаңғырды жұмыстары жүргізілді. Кабіл желілер бойынша бізде 122 километрдің ә, 56-да 8 километрі ә, ә, ауыстырылды татек мұнымен тоқтап қалғысы жоқ бірақ нарықта жағдай мәз емес геосаяси шиеленістер баға шарықтатып жіберді қажетті қондырғы тетіктер өсімі 35, тіпті 100 пайыз компания жоспарлы жұмыстарында шектеуге мәжбүр бір жылда ағымдағы жөндеуге бір жарым миллиард теңге жұмсалуы шарт шамамен 400 миллион теңге ғана бөлуге қауқарлы такими темпамиесли мұндай қарқынмен модернизацияны жетпіс жылда аяқтаймыз оған дейін қазір жаңартқанымызда да тозады сондықтан бұл үкімет үшін де үлкен мәселе қазір инвестициялау несиелеу немесе тариф көтеру тәсілдері таразыланып жатыр саланы техникалық жағынан жаңартпай экономиканы жақсарту мүмкін емес қысқа жіп күрмеуге келмейдінің кері бүгінде татек тасымалдаған қуаттың 1 кВт сағаты үшін 7 де он теңге алып отыр тиімді көлемі 9 да елу тариф көтермей тұрықтан шығу қиын қазір аталған мәселе табиғи монополияларды реттеу комитетінде қарауда жалпы бұл проблемадан үкімет те құлағдар саладағылар тұтынушыдан түсіністік мемлекеттен қолдау күтеді энергетика жаңармай экономика жаңа деңгейге шыға алмайды гүлжанат мақұлжанова нәдір хамзин жетісу телеарнасы